Сәлеметсіздер ме, құрметті 4-ші сынып оқушылары, біздің арнаға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге 4-ші сынып математикасының 3-ші сабағына шолу жасайтын боламыз. Бүгін бізде көптаңбалы сандарды құру, натурал сандар қатары және көптаңбалы сандардың құрамы реттілік деген жаңа тақырып болады. Яғни 1 миллион көлеміндегі сандармен танысып, көптаңбалы сандарды санауды, жазуды, салыстыруды үйренетін боласыздар. Енді бірден бірінші тапсырмадан бастасақ, кестеде көптаңбалы сандар жазылған дейді. Оларды қалай оқиды? Бірліктер класының атауы айтыла ма, мыңдар класының атауы ше, кестеде жазылған сандарды оқы дейді. Әрбір класта жалпы көптеген кластардан тұрады сандар, бірінші класс, екінші класс, үшінші класс, яғни бірліктер класы, мыңдар класы, миллиондар класы. Бірліктер класы дегеніміз 3 таңбалы сандар, 2 таңбалы, 1 таңбалы сандар. Екінші класс дегеніміз 4, 5, 6 таңбалы сандар. Ал одан аса миллиондар класы 7, 8, 9 сандық сан болса. Яғни әрбір класта 3 разряд бар дейді. Бірліктер класында бірліктер, ондықтар, жүздіктер бар өзіміз білетін, бұрыннан таныс, ем. Мыңдар класында бірлік мыңдар, ондық мыңдар, жүздік мыңдар бар. Одан кейін миллиондар класында бірлік миллиондар, ондық миллиондар, жүздік миллиондар болып бөлінеді екен. Енді бұл сандарды қалай оқиды дейді, оқып көрейік. 5107, 5107, я? 7 бірлік, ондық бұл жерде жоқ, яғни 0 жүздік. Бір жүздік және де бірлік мың бес. Яғни 4 таңбалы сан ең бірінші, ең жоғарғы разряды 5000 болып тұр. Келесі 45008. 345060. Жүздік мыңдардан жасалған екен. 360289. Және де соңғысы 1 миллион, я? 7 таңбалы сан. 6 нөлі және де бірлік миллион. Сандарды оқы және салыстыр дейді. 5980 және 9000. Қайсы үлкен? Салыстырамыз. Екеуінде де 4 таңбалы. Бірлік мыңдықтан басталады екен. Қайсы үлкенірек? 5 пен 9. 9000 үлкен. 125 және 55352. Әрине 55352 үлкен, я? 33000 кіші 100055-тен. Так, кіші. 489000 үлкен болады 213478-тен. 650000 үлкен 65000-нан. 999999 кіші 1 миллионнан. Келесі бізде сандарды өсу ретіне қарай орналастыр дейді. Бұл жерде ең кішісі барлық 6 таңбалы сан, қарап отырғандарыңыздай. Енді бұл жерде ең кішісі бізде 100011. 100011 бірінші. Одан кейін 101001. Одан кейін үшіншісі 101110. Келесі бізде 110100. Келесі туристке айтылған сандарды дұрыс жазып көрсет дейді. Басқа бір елден келген турист айтылған сандарды жазып алғысы келді, бірақ есту бойынша жазғандықтан көптеген қателіктер жіберді. Оған 505-ті атады, ал ол 5005 деп жазды.
505 дегеніміз, мінеке, 505. 550-дің орнына, 550-дің орнына ол 50.050 деп жазды. 5050-дің орнына, 5050-дің орнына ол болса 500.050 деп жазды деді. Турик жазып алған сандарды оқы. 5005, 50.050, 500.050. Келесі бізде көп таңбалы санды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде қалай жазуға болады. Берілген сандарды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз, мысалды қара. Мысалы, 71362 деген санды 70000 қосылған 1000 қосылған 300 қосылған 60 қосылған 2 деп разрядты қосылғыштарды түрінде жазуға болады екен. 902005. 902005-ті 900000 қосылған 2000 қосылған 5 деп жазамыз. 456000-ді 400000 қосылған 50000 қосылған 6000. 250452 дегеніміз 200000 қосамыз 50000-ді қосамыз 400 қосылған 50 қосылған 2. 450402 950402 900000-ды қосамыз 50000-ға 400-ге қосамыз 2-ні. 6-шы есепке қарайтын болсақ, мәтінді оқы, сандарды көшіріп жаз, оларды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз дейді. Еліміздің солтүстігі мен батысында Ресей Федерациясымен 7591 километр, шығысында Қытай Халық Республикасымен 1782 километр. Оңтүстігінде Қырғызстан Республикасымен 1241 километр, Өзбекстан Республикасымен 2354 километр және Түркменстан Республикасымен 426 километр ортақ шекаралар бар. Еліміздің шекарасының жалпы ұзындығын тап дейді. Бірінші сандарды көшіріп жазамыз. Бұл жерде бізде еліміздің шекарасының ұзындықтары әр елмен 5, бізді қоршып жатқан елмен. 7591-ді жазамыз, 1782-ні, 1241-ді, 2354-ді және 426-ны. Және де оларды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз дейді. 7591, 7000-ға қосамыз 500, қосылған 90, қосылған 1, 1782, 1000, қосылған 700, қосылған 80, қосылған 2, 1241, 1000, қосылған 200, қосылған 40, қосылған 1 болса, 2354, 2000, қосылған 300, қосылған 50, қосылған 4 болады. 426, 400-ді қосылған 2 ондық және қосылған 6. Енді келесісінде еліміздің шекарасының жалпы ұзындығын тап дейді. Ол үшін біз бүкіл сандар бір-біріне қосып шығамыз. Сонда бізде еліміздің шекарасы жалпы аумақтың шекарасы, шекараның ұзындығы 13394 километр болады екен балалар. Келесі тапсырмаға қарай есепке теңдеу құрып шығар дейді. Қаладағы мектептердің бірінің бастауыш сыныптарында 260 оқушы, ортаңғы сыныптарында 340 оқушы. Ал қалғаны жоғары сыныптарда оқиды. Егер мектепте барлығы 980 оқушы болса, жоғары сыныптарда қанша бала оқиды? Бұл жерде балалар 260-қа бізге берілген мәліметтер міне: бастауыш сыныпта 260, ортаңғы сыныпта 340. Екеуін қоссамыз, қалғаны дегенді x деп аламыз, яғни жоғары сынып оқушыларын x деп аламыз. Тең болады 980-ге, себебі бүкіл мектепте ортаңғыны да бастауышты да жоғары сыныптың оқушыларын барлығын қосқанда 980 оқушы оқиды екен. Енді ықшамдаймыз, 260-қа қосамыз 340-ты, сонда бізде 600 шығады. Енді x-ті табу үшін біз 980-ден бүкіл оқушының санынан алып тастаймыз бастауыш пен ортаңғы сыныптардағы оқушылар санын, яғни 600-ді. Сонда 380 оқушы болады.
Демек, бізде жоғары сыныптарда 380 оқушы оқиды екен. Сәуле мен Айнаның салмағы бірге 40 килограмм тартады. Айна мен Болаттың салмағы бірге 50 килограмм. Болат пен Серік бірге 90 килограмм тартады. Серік пен Арманның салмағы бірге 100 килограмм. Арман мен Сәуле 60. Енді Сәуленің салмағы қанша дейді. Ол үшін біз бүкіл мына жерде көрсетілген салмақтарды қосып шығамыз. 40-қа қосамыз 50-ді, оған 90-ды, оған 100-ді, оған 60-ды. Сонда бүкілінде, яғни бүкіл балалардың мына жерде қанша бала? 1, 2, 3, 4, 5. 5 баланың салмағы жалпы бізде 340 килограммды шығарады екен. Енді 340-ты 2-ге бөлеміз. Себебі балалар мына жерде әр қайсының аты 2-ден қайталанған. Сәуле, Айна, Айна, Болат, Болат, Серік, Серік, Арман, Арман. 2 реттен қайталанған, е? Көріп тұрсыздар ма? Сондықтан да 340-ты 2-ге бөліп тастаймыз, сонда 170. Демек, сонда бүкіл балалардың жалпы 5-еуінің салмағын қосқанда 170 килограмм болады олар. Енді 170-тен алып тастаймыз. Мына жердегі қайталанбаған Айна мен Болаттың салмағы 50 деп тұр. Және де Серік пен Армандыкі 100 деп тұр. Қайталанбаған аттар, е? Айна мен Болат, Серік пен Арман. Сондықтан да осыларды қосамыз да, 170-тен алып тастаймыз. Сонда 20, Сәуленің салмағы 20 килограмм болады екен. Енді қараңыздар. Сонда Айнаның да салмағы 20 болады. Екеуін қосқанда 40 килограмм болады екен. Және де Сәуле мен Арман, яғни 20-да 40 болып тұр. Ал Арман 40 болса, Серік 60 килограмм деген сөз. Серік 60, Болат 30 килограмм. Келесі үй тапсырмасы дейді, оның асына қарайтын болсақ, диаграммадан бірнеше жыл бойы салынған мектептердегі орын санын анықта. Ең көп және ең аз орын санын салыстыр, оларды кеу ретінен жаз дейді. Енді қараңыздар. Бұл жердегі ең көп және ең аз орын санын салыстыр дейді. Мына жерде мектептер саны, міне, 2012-де 116 мектеп салынған, орын саны 50485. 2013-де 120, орын саны 46802. 2014, 113 мектеп салынған, орын саны 52591. 2015-де 114 мектеп салынған болса, орын саны 52414. 2016-да 89 мектеп салынған, және де орын саны 34873 екен. Бұл жерде ең көп орын саны қайсы болып тұр? 52591, е? Ал ең азы 34873. Екеуін салыстыруымыз керек. 2014 пен 2016-ны салыстырамыз. Сонда бізде 52591-ден 34873-ті алып тастаған кезде 17718 шығады. Демек, 2014 жылы, 2016 жылға қарағанда 17718 орын көбірек болған. Енді осы орын сандарын кему ретімен жаз дейді. 52591 ең көбі, 52414 одан кейін, одан кейін 50485, одан кейін 46802, ең соңғысы 34873. Солай ма? Келесі сандарды разрядты қозғалыштардың қосындысы түрінде жаз. Олардан 4 теңсізді құрастыр дейді. Енді 52591-ді аламыз, жазамыз разрядты қозғалыш ретінде. 50000 қосылған 2000, қосылған 500, қосылған 90, қосылған 1. 52414 тең болады 50000 қосылған 2000, қосылған 400, қосылған 10, қосылған 4 деп осылайынан жазып шығамыз. Келесі енді олардан 4 теңсіздік құрастыр дейді. Бір-бірімен салыстырамыз. Мысалға жазайық. Мысалы жаңағы ең көбімен ең азын салыстырайық. 52500.
91 үлкен болады 34873 тең. Және де мысалы жыл аралықты мына жерде мысалы 2015 пен 2016-та кәдімгідей так түскен, иә, мектептер саны азырақ және де орын саны да азырақ. Сонымен қатар тағы қайсын салыстырсақ болады? Мысалы 46802-ні салыстырайық 50485-пен. Тағы да 52414-ті салыстырамыз 52591-мен. Екеуінің арасы көп емес сандар, бірақ та 52591 көбірек. Тағы да соңғысы ең бірінші 2012 жылғы мен 2016 статистикалары салыстырайық, 50485 пен 34873. 50485 үлкен болады 34873 тең. Осылай, немесе сіздер басқандай өздеріңіз қалаған сандарды салыстырсаңыздар болады. Сонымен, балалар, біздің бүгінгі сабақ аяқталды. Егер де сабақ ұнаған болса, егер де сабақты түсінген болсаңыздар, каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетуді ұмытпаймыз. Көріскенше, балалар, сіздерге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар!